Елімізде «Дала дауысы» радиофестивалі мәреге жетті. Биыл екінші рет өткен шараға өзге елдердің өнерпаздары көптеп қатысты. Олар қазақ әндерін нақышына келтіріп орындады. Жыл басынан бері қазақ радиосынан шырқалған әндеріне тыңдарман қауым дауыс беріп отырды. Енді осы байрақты бәсекеде озық 20 әнші арнайы дипломдармен марапатталды. Залды толтырған мына жұрт қазақ радиосы арқылы сүйікті әндеріне дауыс беріп, өз жеңімпаздарына тікелей қолдау көрсетуге келгендер. Ал сахнада қазақ әндерін үздік орындай алатын бірнеше елдің өнерпаздары. «Дала дауысы» атты радиофестивальдің қазір аясы кеңіп, ұлттық өнерді насихаттау жолында ең ірі жобаға айналып отыр. Олар қазақ радиосы тыңдармандарының қажетті дауысын интернет арқылы жинап, кәсіби музыка мамандарының оң бағасын алып, ақтық мәреге жеткендер. Бірақ бұны іріктеген негізінен халық. Өйткені интернетте онлайнда тыңдау арқылы бүкіл әлемнің 56 мемлекетінен дауыс берді. Былтырғы жылы, алғашқы жылы 2000-ға дейін дауыстар болса бір адамға, биыл бір адамға 56-26 мыңға дейін дауыстар берілді. Байқаудың ең басты талабы әр үміткер қазақтың дәстүрлі және эстрадалық әндерін жоғары деңгейде және ана тілімізде орындауы керек. Осы талаптар бойынша соңғы сынға сүрінбей жеткен жандардың бірі түркиялық әнші Ферial Başel. Бұл фестивальде болмақтан көп-көп жақсы болдым. Көп рахмет қазақ радиосына. Бірнеше сағатқа созылған концерт көптің көңілінен шығып, өнерпаздарына өз қошеметтерін аямады. Күнделікті күйбең тіршіліктің қамының бір тыныққандарын айтып, жылы лебіздерін де жасырмады. Қазіргі таңда, қазіргі заманда біз қазақтарға нағыз керек, жастарға қазақтың ұлттық өнерін, біздің салтымызды, дәстүрімізді, осындай домбырамызды, сазымызды насихаттайтын осындай жобалар өте керек деп ойлаймын. Көңіл күйім өте күшті, керемет. Бүгін тамаша кештің куәсі болдық. Бүгін Қазақстан концерт залында қазақ радиосының ұйымдастыруымен тамаша кеш өтті. Өте ризамыз. «Дала дауысы» жобасының басталғанда көп уақыт болған жоқ. Бірақ қазірдің өзінде көпшіліктің назарына ілігіп, өнерсүйер қауымның батасын алып отыр. Тіпті кешке жиналған жұрт жобаны «Ұлы дала дауысы» деп атайық деген ұсыныстарын да білдірді. Ғабит Ұзақбай, Айдана Сүйенбай, Қазбек Паңбай, Қазақстан ұлттық арнасы.